Оңтүстік Қазақстан облысындағы Сайрам Өгем ұлттық табиғи паркының аумағында қар барысы пайда болып, тіпті саны да көбейе бастады. Соңғы 50 жылдан бері тұқымы құрып кеткен аңды қорықшылар жасырын бейнекамераға түсіріп алыпты. Өте сирек кездесетін жыртқыштың ата жұртына оралуын орман күзетшілер де жақсырымға жорып отыр. Біз қазір Сайрам Өгем мемлекеттік ұлттық табиғи паркының ең биік жері саналатын Сайрам шыңына қарай беттеп келе жатырмыз. Бұл жерлер жалпы теңіз деңгейінен 4200 метрден астам биіктікте жатыр. Орман қорықшылары осы жердегі Сарайғыр шатқалынан тарихымызда алғаш рет қар барысын жасырын бейнетаспаға түсіріп алған. Жалпы дүние жүзінде құрып бара жатқан соң қызыл кітапқа енгізілген қар барысын қазақ жерін келіп мекендеуі осы маңдағы қорықшылардың атқарып жатқан жүйелі жұмысының жемісі болса керек. Ұлттық парк аумағын тұрақты мекенін айналдырған қар барысын алғаш Нұржан Ақымбеков көріпті. Мені көрді ол. Көрген күннің өзінде жаңағы қорқу бір ешқандай ондай сезім болмады да ода. Жайлап қарап кетіп барады. Ерекшелігі жаңағы құйрығының ұзындығы сосын жаңағы. Құйрығы өте ұзын болады екен. Құйрығы жүндері жаңағы өлпілдеп, тарғыл болып. Түр түсі сондай, тарғыл. Қар барысы әлі толық зерттелмеген сыры жұмбаған. Негізінен Гималай, Памир, Тянь-Шань, Алтай, Батыс Сиян, Үлкен Кавказ сияқты тауларды мекендейді. Ұлттық парк қызметкерлері 2009 жылдан бастап жабайы аңды зерттеумен айналысып келеді екен. Алайда оның ізін көргені болмаса кездестірмеген. Табиғи жаратылыс сұлу аңның ата мекеніне оралуы біз үшін табыс дейді ұлттық парктегілер. В конце ноября 2013 года 2013 жылдың қараша айының соңында мемлекеттік қорықшылар қырғилы шатқалдан қар барысының ізін көрген. Біз қондырғыларды сол жаққа қойдық. Осылайша қазіргі қазақ елінің тарихында тұңғыш рет тауға беткейлеп шығып бара жатқан қар барысын түсіріп алдық. Бұл 2014 жылдың 21 наурызы болатын. Соңғы жылдары парк аумағындағы аңдардың өсу динамикасы байқалады. Ең бастысы сұғанақтыққа тосқауыл қойылған. Соның арқасында адам аяғы баспайтын жерлерде ғана өсіп көбейетін Қаратау арқары, тау ешкі мен елік, аю мен кеміргіштердің саны артқан. Мұнда өте сирек кездесетін олар мен қара ләйлек те бар. Биыл қардың қалың түсуіне байланысты 15 тонна шөп жиналған. Осы филиалда соны шашу әрі жаңағы жем тасталды. Ол жемді көбінесе елікпен жаңағы жабай шошқаға тасталды. Соның әсерінен қоңдылығы қазіргі таңда жақсы. Енді бір айдың көлемінде төлдеу уақыты басталады. Май айында төлдеу уақытынан кейін жаңағы тағы күзгі санақта есеп алынады. 149 мың гектар аймақты алып жатқан ұлттық парк аумағында қар барысының тағы бір аналық басы мен баласы мекендейді екен. Қорықшылар қар барысының сүйікті асы көбейген аумақта тұрақты мекендеп көбейетініне сенімді. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, Оңтүстік Қазақстан облысынан.